Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын. Қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші, отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ келді аға, от ал менен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылықты күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан. Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.